Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер және оқушылар. Органикалық химия пәні бойынша дәрістер курсын жалғастырамыз. Келесі қарастыратын тақырып алкандар, олардың алу әдістері, құрылысы және физикалық қасиеттері. Алкандардың алу әдістеріне тоқталатын болсақ, негізінде алкандар табиғатта да кездеседі. Табиғи газдың 80% метаннан тұрады. Мұнай өндіру зауыттарында мұнайдың құрамындағы алкандарды ректификациялық колонка арқылы бөліп алуға болады. Мысалы, бензин және газ фракциясындағы көміртек атомы 11-ге дейін келетін алкандарды айдау арқылы бөліп алады. Алкандар құрғақ айдау арқылы торфтан, көмірден, жаңғыш шлак заттарынан да алынады. Алкандардың синтезінің екі типі бар. Ол бірінші көміртек қаңқасынан өзгерімсіз жүретін алкандар синтезі, ал екіншісі өзгерімімен жүретін алкандар синтезі. Бірінші типіне келесі реакциялар жатады. Жаңағы алкандарды галоген алкиндерге гринер реактивтерімен, мысалы, абсолютті эфирдегі магнимен әсер етіп, біріншіден магний органикалық қосылыс алады. Магний органикалық қосылыс ар жаққа гидрлеу арқылы алканды түзеді. Мысалы, мына реакцияда біз этил хлоридмен этанды алып отырмыз. Келесі алу әдісі ол жаңағы йод туындыларын спирттерді йод сутегімен тотықсыздандыру арқылы алкандарды алады. Мысалы, мұнда метил йодиннен метан, ал этил спиртінен этан алыну реакциялар көрсетілген. Келесі алу әдісі ол жаңағы галоген алкандарды никель, платина, палладий катализаторлар қатысында молекулалық сутегімен тотықсыздандыру. Мысал ретінде этил бромидінің тотықсыздану нәтижесінде этанның түзілуі көрсетілген. Катализдік гидрлеу арқылы алкандарды қамықпаған қосылыстардан алуға болады. Бұл реакция платина, палладий немесе никель катализаторының қатысында жүргізіледі. Лешателье принципі бойынша жоғары қысым гидрлеу процесіне ықпал етеді. Бұл реакцияларды тотықсыздану реакциясы деп қарастырамыз. Себебі қамыққан көмірсутектеріндегі тотығу дәрежесі қамыққан көмірсутектеріне қарай төмендейді. Мысалы, пропиннің молекуласында үш байланыстағы көміртек атомынан тотығу дәрежесін қарастырсақ, шеткі көміртек атомында -1, орталық көміртек атомында 0, пропен молекуласындағы метилен тобындағы көміртек атомының тотығу дәрежесі -2, қос байланыстағы келесі көміртек атомындағы -1, ал пропан молекуласындағы метил тобында -2, метилен тобында -3, ал метилен тобында -2, яғни пропен-пропан қатары бойынша көміртегі атын тотығу дәрежесі төмендейді. Яғни бұл тотықсыздану процесі. Қосылу реакцияларына жатады, яғни пи байланыстарының үзілуі арқылы сутегі қосылып, қамықпаған қосылыстан қамыққан қосылыс аламыз. Келесі көміртек қаңқасынан өзгерумен жүретін алкандардың синтездерін қарастырайық. Оларға Фишер-Тропш әдісі бойынша алкандардың оксосинтезі жатады. Мұнда тас көмірді қатты қыздырып, оның үстінен қатты қыздырылған судың буын өткізген кезде қоспа түзіледі. Бұл қоспа көміртек тотығы CO мен сутегінен H2-ден тұрады. Яғни бұл қоспаны біз синтез газ деп атаймыз. Түзілген синтез газды катализатор қатысында 300 градус температураға дейін қыздырған кезде алкандар түзіледі. Бұл әдіс арқылы өнеркәсіпте сұйық жасанды
бензинді алады. Бірақ экономика жағынан пайдалы емес, себебі катализаторлар тез уланады. Алкандарды көмірді гидрлеп қалуға да болады. Бұл реакция 500 градус температурада жүргізіледі, және бұл реакцияның маңызы зор. Мысалы, осы реакция арқылы метанды алуға болады көмір және сутегінен. Бұл кезде никель катализатор қолданылады. Алкандарды Вюрц реакциясы арқылы алуға болады. Онда галоген алкандарға металды натриймен әсер етеді. Бұл реакция сатылап жүреді. Мысалы, метил иодиднен этанды түзілу реакциясын қарастырайық. Онда бірінші сатысында метил иодиді натридің 2 моль мен әрекеттескен кезде метил натрий түзіледі. Екінші сатысында осы метил натрий метил иодидінің екінші молекуласымен әрекеттескен кезде жаңағы натрий иодиді бөлініп этан түзіледі. Егер бастапқы алкандар әртүрлі құрылымды болатын болса, мысалы, біреуі метил иодиді, екіншісі этил иодиді, онда алкандар қоспасы түзіледі. Негізгі алкан негізгі зат ретінде пропан молекуласы болады, ал енді қосалқы зат ретінде этан және бутан түзіледі. Себебі реакциялық ортада метил тобы метил тобымен біріккен кезде этан түзіледі, ал енді этил тобы этил тобымен біріккен кезде бутан түзіледі. Келесі қарастыратын алу әдісі, ол дюма синтезі деп атаймыз. Онда жаңағы карбон қышқылдарының тұздары натрий OH қатты күйіндегі сілтімен балқытады. Соның нәтижесінде натрий карбонаты түзіледі, натрийінде бөлінеді ол, және метан түзіледі, алкан. Егер де мысалы натрий ацетатының орнына жаңағы натрий пропионаты алынатын болса, онда одан этан түзіледі. Алкандарды Кольбе реакциясы, яғни карбон қышқылдарының тұздарының сулы ерітіндісін электролиздеу арқылы да алуға болады. Бұл жаңағы әдіс электротоғының көмегімен жүреді. Яғни электродтарда жүрет процесс, анодта жаңағы карбон қышқылының анионы тотығып, тұрақсыз радикал түзеді. Ол радикал декарбоксиленіп, СО2-ні бөліп, этил радикалына айналады. Мысалы, натрий пропионатын қарастыратын болсақ. Жаңағы түзілген радикалдар бір-бірімен жаңағы рекомбинация жолы арқылы бірігіп, бутан молекуласына айналады. Сонымен жаңағы анодта, яғни он зарядталған анодта тотығу процесі жүреді, ал катодта теріс зарядталған мында тотықсыздану процесі жүреді, яғни судан сутегі және сәйкес металдың сілтіліп метал гидроксиді түзіледі. Яғни реакция барысында натрий пропионаттан біз бутан аламыз. Мұнда жаңағы бұл әдіс арқылы симметриялы алкандарды алуға болады. Алкандардың физикалық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, алғашқы төрт өкілі бұлар газдар, яғни метан, этан, пропан, бутан. С-17-ге дейін ол сұйық заттар болып келеді. Ал қалған бөкілдері олар қатты заттар. Сұйық гомологтардың молекулалық массасы өскен сайын, олардың қайнау температуралары да өседі, артады. Тармақталған тізбекті көмірсутектер неғұрлым төменгі температурада қайнайды. Егер де нормаль тізбекті көмірсутектермен салыстырсақ, балқу температурасы нормаль тізбекті көмірсутектердің гомологты қатары бойынша өседі. Тармақталған тізбекті көмірсутектерінің нормаль тізбекті көмірсутектерімен салыстырғанда балқу температуралары жоғары. Бұлар барлығы судан жеңіл, суда ерімейді, және бұлар жанғыш заттар болып келеді, көпшілігінің иісі бар. Алкандардың физикалық қасиеттерін
бірінші рет Карл Шорлемер, неміс химик-органик, зерттеп анықтаған. Алкандардың тетраэтерлік гибридтенуіне тоқтайық. Қарастырайық. Барлық органикалық қосылыстардың қанқасы көміртек атомдарынан тұрады. Көміртек атомның 6 электроны бар. Бордың модельдері бойынша электрондар ядраның айналасында, яғни орбиталдарында орналасқан. Орбиталдар дегеніміз энергетикалық деңгейлер. Бірінші ол 1s, онда 2 электрон бола алады. Келесі 2s, онда да 2 электрон бола алады. Үшіншісі 2p. Негізінде онда 6 электрон бола алады, бірақ көміртек атомның электрондық конфигурациясы 1s2, 2s2, 2p2. Органикалық қосылыстарда көміртектің валенттілігі 4-ке тен. Көміртек 4 валенттілікке қосған күйінде ғана ие болады. Көміртек атомы қосған күйіндегі электрондық конфигурациясы ол 1s2, 2s2, 2p3. Яғни 2p деңгейде бізде 3 электрон болады. Паулидің принципі бойынша атомда бірдей электрондар бола алмайды. Қосған көміртек атомының 3p электрондары бірдей емес. Олар және кеңістіктікте әртүрлі орналасады. Оларды 2p2, 2p2, 2pz деп белгілейміз. Гибридтену дегеніміз ол әртүрлі орбиталдардың бір-бірімен араласуын айтамыз. Негізінде қосған көміртек атомына 3 валенттілік күйі ажыратамыз. Ол жаңағы sp3 гибридтену, sp2 гибридтену және sp гибридтену. Алкандарға бірінші валенттілік күй, яғни sp3 гибридтену тетраэдрлік форма тән. Онда тетраэтерлік гибридтену күйінде қаныққан көмірсутектер гибридтенуге қаныққан көмірсутектердің көміртек атомының 2s орбиталы, 2px орбиталы, 2py орбиталы және 2pz орбиталдары бір-бірімен жаңағы араласқан кезде 4 гибридтелінген орбитал түзіледі. Осы 4 гибридтелінген sp3 орбиталдардың бір-бірімен 109 градус 28 минут жасап орналасады. Және тетраэдр төбесіне қарай олардың өстері бағытталып орналасады. Мысалы, этан молекуласының түзілуін қарастырайық. Этан молекуласында 2 көміртек атомы бір-бірі бойынша сигма-дара байланыс арқылы байланысқан. Жаңағы әрбір көміртек атомының тетраэдрлік формадағы гибридтелінген 4 sp3 бұлттары бар. Көміртек атомының бірінші көміртек атомының осындай sp3 гибридтелінген орбиталы. Келесі көміртек атомынан sp3 гибридтелінген орбиталымен бірлескен кезде сигма байланыс түзіледі. Яғни көміртек сигма байланысына байланыс. Этан молекуласында тағы да 6 көміртек сутек байланыстары бар, сигма байланыстары. Олар жаңағы көміртек атомынан гибридтелінген sp3 орбиталынан сутегінің s орбиталымен бірлесуімен түзіледі. Яғни этан молекуласындағы келесі байланыстарды ажыратамыз. 1 көміртек-көміртек сигма байланысы және 6 көміртек сутек байланыстарын ажыратамыз. Қаныққан көмірсутектерді парафиндер деп те атаймыз. Себебі олардың реакциялық активтілігі өте төмен.
мұндағы түзілетін сигма баланстар неғұрлым тұрақты болып келеді. Сондықтан бұлар инертті болып келеді. Жаңағы қышқылдардың, сілкілердің, тотықтырғыштардың әсеріне төзімді болып келеді. Бірақ жағдай жасалған кезде олар әртүрлі реакцияларға түсуі мүмкін. Ол реакцияларды келесі дәрісте қарастырамыз. Назарларыңызға көп рахмет.